Пәтуа сөздің парқын білетін ардақты ағайын, ассалаумы ағалейкім. Өткендегі видео қалай ұнады ма? Комментті пікір жазғандар мені кәдімгідей жерден алып жерге салып отыр. Арменияға, Грузияға барып, елді еліктіріп, қызықтырған өзің емес пе енді сол бишаралар ақшаға түсіп қалып деп. Жоқ, жігіттер. Ол жаққа барған себебім мемлекетті көрсету, бағаларды көрсету және ешкімге алданбай қалай сол көлікті әкелуге болады. Міне осындай мақсатты көздедім. Және ол жаққа барған кезде мен ешкімді үгіттеген жоқпын. Мына жақтан жаппай машина сатып алыңдар, арзан екен деп. Бұл қауіпті. Кейін заң шығуы мүмкін дедім. Әбден ойланыңыздар, Армениядан көлік алам десеңіздер, жеті рет өлшеп, бір рет кес дейді ғой. Егер сіз ештеңеге қарамай көлікті сатып алам Армениядан деп шешім қабылдасаңыз, өзімнен кеңес берейін. Не құрлым арзанырақ машина сатып алуға тырысыңыздар, егер қымбат болса көлігіңіз, ертең күйіп қалуыңыз мүмкін. Тіпті сол видеоның суретінде АМ-ге тыйым салынады деп жазылған. Енді заңға қатысты соңғы жаңалықтар. Ішкі істер министрлігіне қарасты мемлекеттік автоинспекциясының басшысы Козлов Мырзаның айтуынша, шетелдік нөмірмен жүрген көліктерді ешкім ауламайды, бірақ штаттық режимде тексеріс жүре береді. Евразиялық экономикалық одақ мемлекеттерінен әкелінген көлік заң бойынша міндетті түрде 10 күннің ішінде тіркелу керек. Бұл жеке тұлғаларға қатысты, өз атына көлікті аударып алған кісілерге қатысты нәрсе. Енді сенімхат туралы, бұл ресейлік көліктерге байланысты. Сенімхат арқылы бір жыл көлікті басқаруға болады, бірақ міндетті түрде 30 күнге шетелге шығу керексіз. Машина 30 күн Қазақстан аумағында болмау керек, және ол 30 күнді үзіп-үзіп 2 күннен 3 күннен шығып келу емес. Мұндағы әңгіме 30 күн толықтай 1 ай туралы. Және маңызды емес, Қырғызстанға, Ресейге, Өзбекстанға шықтың ба, бәрібір тіпті Куба мен Бразилияға барып кел, ішің пысса. Бірақ 30 күн машина мемлекет аумағынан тысқары болу керек. Бұл заңның басқа нормасы. Сенімхат міндетті түрде шетел азаматынан болу керек, өйткені сен Қазақстанда халықаралық қозғалыстың қатысушысы болып есептелесің. Ресейдегі иесі машинаны учеттан шығарып тастамау керек. Осы естеріңізде болсын. Ресейден көлік алатын болсаң, иесімен байланысты үзбе. Армения мен Қырғызстаннан алып келген көлікті мына жақта қайтып тіркейм деп сұрап жатқандар көп. Жігіттер, шетелге барған сайын үнемі тәптіштеп түсіндірем ғой. Көлік Евро 4 стандартына сәйкес болу керек. Ол сол рөлді болу керек. Оң рөлді көлік жарамайды. Оның ISOFIX құрылғысы, SOS батырмасы болуы тиіс және алғашқы алым, утилизациялық алым, көлікті басқаруға сертификациядан өту керек. Соның бәрі кәдімгідей қыруар қаржы. 2014 жылға дейін Қырғызстан мен Арменияға кіргізілген, тіркелген көлікті Қазақстанда тіркеу үшін кедендік айырмашылықты төлемейсіз, бірақ айта кетейін, 2014 жылға дейін кіргізілген көліктер кейбір стандарттарға сәйкес емес. Енді құрғақ фактілер. Шетелдік нөмірмен жүрген көліктердің қатысуымен былтыр Қазақстанда 1850 жол көлік оқиғасы болыпты. Сол кезде 132 адам о дүниелік болған, ал 500 кісі ауыр жарақат алды. Осының барлығы заңды жұмыс істетуге, қайта қарауға түрткі болып отыр ғой. Сондықтан осы жаңалық жалпы пайда болды. Тағы бір факты. 2019 жылы Қазақстанға шетелдік тіркеумен кірген көліктердің саны 170 мыңнан асып кетті. Бұл әу бастан биліктің жіберген қателігі. О кезде айту керек, жігіттер, шетелдік нөмірмен кіретін болсаң, 10 күннің ішінде сен тіркеуден өту керексің деп. Міне сол кезде халық ала сұра шетелге кетпейтін еді. Бірақ біздің халықта қызығы, Каспи банктан кредит алып, армениялық нөмірмен Қазақстанға қайту деген бассыздық қой. Мен де ойлаған бір миллион теңгеге бір жай көлік алып келем ба деп. Бірақ ойлап қоям, еш дұрыс көлік тимейді миллион теңгеге. Алып келген соң тағы бір заң шықса, минус миллион. Қалтаға ауыр тиеді. Жуас қой жүндеуге жақсы дейді. Өзімізде бір бас көтеріп, талап шарттарымызды қоя алмаймыз билікке, сондықтан естіп жүреміз.
Әттең тоңның келтесі ай дейсің. Көкіректе сайрап тұр. Менің құзыретімде болса, барлықтарыңызға шетелдік нөмірмен жүре беруге рұқсат беретінем. Бірақ заң барлығына ортақ. Қазір алдымызда екі ақ вариант тұр. Көлікті ресми түрде тіркеп, барлық құжаттарды рәсімдеу немесе шетелге апарып сатып жіберу. Келесіде көріскенше аман сау болайық.